Әр қарай ойыссақ, Павлодарда аялдамалар халқымыздың ұлы тұлғалары жайлы ақпараттармен әрленуде. Қазірдің өзінде Мағжан Жұмабаев, Мұқағали Мақатаев, Кәукен Кенжетаев сияқты тұлғалардың портреті және ақпарат жазылған баннерлер жабыстырылып та үлгерді. Бұл бағыттағы жұмыс алдағы уақытта жалғасатын болады. Кәукен Кенжетаев қазақ өнерінің майталманы, Баянауыл өңірінің тумасы, кино және театр актері, опера әншісі, ұстаз, профессор. Жалпы керек өлкесі талантқа дарқан. Сол ұлылардың есімін әркез есте сақтап, бүгінгі қоғамға кеңінен таныту мақсатында осы жоба қолға алынып отыр. Негізгі мақсаты бұл қала тұрғындарының осы аялдамада қоғамдық көлік күтіп тұрған уақытында осы аялдамадағы ақпаратқа көңіл аударып, өзіміздің өңірімізден шыққан жалпы Қазақстан еліне әйгілі танымал тұлғалардың өмірбаяны мен шығармалары мен батырлардың ерліктерімен таныстыру мақсатында іске асырылып отқан дүние. Жалпы 19 тұлға жайлы 40 аялдаманы осылай әрлеу көзделген. Қала тұрғындары Олжабай батыр, генерал Дүйсенов, Қамар Қасымов сияқты өзге де тұлғалар жайлы ақпараттарды молынан білуге мүмкіндік алады. Олардың барлығы ел қорғаған батыр, сөз бастаған шешен, ғылым және мәдениет қайраткерлері. Ақпараттар толымды әрі дизайндық ерекшеліктермен ұсынылмақ. Маңыздылығы бұл енді осы тұрғындарға осы біздің мына тұлғаларымызды танып білу, азғантай ғана уақыттың ішінде көптеген мағлұмат алу. Енді бұлардың ішінде тек қана өмір баян емес, олардың шығармалары бар, ақын жазушылар болса, оның кітаптары бар, әртістер болса, оның киноға түскен жаңағы эпизодтардағы суреттері бар, батырлар болса, батырлардың жасаған ерліктері бар. Аялдамалардың ішінде адам ең көп тоқтайтыны, шоғырланатындары таңдалып алынған. Аялдамалар биыл 150 жылдығы ЮНЕСКО деңгейінде тойланып жатқан ұлы ғалым Ахмет Байтұрсынұлы жайлы баннермен де әрленбек. Жалпы бұл жұмыс тұлғалар тағылымы жобасы аясында іске асып отыр. Жанасыл Серікбол, Алексей Мехедов, ЕРТС ақпарат.